Қайырлы күн достар, бүгін осындай керемет печенені үйде әзірлеп көрмекшімін. Менімен бірге видеоны соңына дейін қарап, рецептіне лайк басып, каналға тіркеліп алыңыздар. 120 грамм жұмсақ сары майды миксермен бірер минут шайқаймыз. Оған 60 грамм қант ұнтағы мен шым-шым ванилин қосып, шайқауды жалғастырамыз. Мұқият араласқаннан кейін бөлме температурасындағы бір жұмыртқаны салып, тағы да миксермен шайқаймыз. Бөлек ыдыста ұн, тұз және қопсытқышымызды өзара араластырып алып, майға қосып біріктіреміз. Массамыз қою болу керек осы видеодағыдай. Кондитерлік қалташаға салып, қамырымызды, печеньелерімізді осылайша бір-бірінен алшақ орналастырамыз. Пешті алдын ала 190 градусқа қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пешке печеньемізді салып, 10-15 минут пісіріп аламыз. Печеньені аузыңызға салсаңыз, үгіліп, еріп тұр, өте дәмді. Олай болса, мен сіздермен келесі видеоға дейін қоштасамын. Менімен бірге видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.